Мәдениет әрқашан тарихпен тығыз байланысты. Бұл әсіресе қоғамдық өмірдің сан сыры күмбірлеген, күй мен шырқаған әндерден көрініс тапқан. Бүгінде халқымыздың музыкалық аспаптарын бір жерге тоғыстырып отырған Ықылас атындағы Халық музыкалық аспаптар музейі тарих пен мәдениеттің алтын діңгегі іспетті. Мұражай бүкіл Орта Азия аумағында алғаш болып құрылып, әлемдік музейлер тарихында өз орнын айшықтады. Қоғам қайраткері, этнограф ғалым Өзбекәлі Жәнібековтің ұйымдастыруымен 20 ғасырдың 80 жылдары құрылған болатын. Ал 1990 жылы Ықылас Дүкенұлы есімі берілген. Мұражай ғимараты негізінен 1908 жылы Андрей Зенковтың жобасы бойынша салынған болатын. Кезінде негізінен ғимарат офицерлер үйі болып жұмыс атқарды, және де 1984 жылдан бастап біздің мұражай осы ғимаратта жұмыс атқарып келе жатыр. Ал негізінен біздің музей ол 1981 жылы өзінің есігін ашқан болатын. Мұражайда ұлттық музыкалық аспаптармен қатар түркі халықтары, сондай-ақ әлемнің 34 елінің музыкалық мәдениетімен таныстыратын мыңнан астам экспонат бар. Бүгінде мәдени орында үрмелі соқпалы шулы аспаптар залы, домбыра және қобыз залы, түркі халықтарының музыкалық мұрасы залы, әлем халықтарының аспаптары залы сынды 7 экспозициялық зал жұмыс істейді. Тек осы жерден 200-ге жуық қазақ халқының музыкалық аспаптарын көруге болады. Елімізге ат басын бұрғандардың бір шамасын қызықтыратын да осы көнеден қалған мұралар. Аспаптардың көбі археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесінде табылғандықтан оларға ерекше күтім қажет. Түркі тілдес халықтардың музыкалық аспаптарының шығу тарихы бірдей. Ежелгі түрік жазу сызуларында кездесетін бұл аспаптар күні бүгінге дейін кездеседі. Олар чанг, жетіген, сырнай, дабыл тағы да басқалар болып табылады. Бағзы заманнан келе жатқан бұл аспаптар кейін келе әр халықтың өз ерекшеліктеріне сай дамыған. Түркі халықтарының музыкалық мұрасы залы деп аталатын экспозициялық залда 10-нан астам түркі тілдес халықтардың 30-дан аса аспаптары көпшілік назарына ұсынылған. Аспаптармен, олардың қысқаша тарихымен танысу Түркияда құрылған 14 түркі мемлекеттерін байланыстыратын халықаралық түрксой ұйымынан басталады. Домбыра қазақ халқының ең кең тараған екі шекті көп пернелі музыкалық аспабы. Ежелгі эпикалық дәстүр бойынша термелер мен толғауларды сүйемелдеуге қолданылса, қазірде күй жанрының қалыптасуына ықпалын тигізген. Домбыраның шығуымен даму тарихына байланысты көптеген аңыз әңгімелер кездеседі. Солардың бірі шайтан тегі аңызында аспаптың жоғарғы тегінің қалай пайда болғаны туралы айтылса, мұңлы зарлы аңызында қосы шектің, ал ақсақ құлан аңызында домбыра бетіндегі ойықтың қалай пайда болғаны туралы баяндалады. Нағыз қазақ емес, нағыз қазақ домбыра демекші, домбыра аспабының өн бойында құнды мәдениетіміз бен музыкалық тарихымыз жатыр. Біздің қаншама эпостық жырларымыз, қала берді әндеріміз, күйлеріміз, аңыз әпсана әңгімелеріміз осы домбыраның сүйемелдеуімен жалғасын тауып келеді. Сол себепті музейдің 5-ші залы домбыра және қобыз залы деген атауға ие. Мұнда сіз домбыра дәстүрінің тарихы мен қобыз музыкасы дәстүрінің пайда болу тарихына қатысты мәліметтермен таныса аласыз.
коллекцияларының ішіндегі ең көне тарихи маңызы бар аспаптардың бірі қобыздар. Аңыздай құнды, тарихы да терең. Олардың қатарында 16 ғасырда жасалған жараспақсының нар қобызы, 19-20 ғасырларда қолданыста болған зердегүл бақсының қыл қобызы қойылған. Тыңдаушының сай-сүйегін сырқырататын қобыз күйлерінде ғасырлар бойы шыңдалып қалыптасқан өзіндік орындаушылық, ерекшелік бар. Ойнау әдісінің қиындығына қарамастан қобыз аспабы ертеде халық арасында кеңінен тараған. Қобызшылардың да ойнау мәдениеті жоғары дәрежеде болған. Қобыз қазақ халқының көнеден қалған музыкалық аспабы, ұлттық мәдениетіміздің алтын діңгегі. 4000 жылдық қобыздың арғы тегі садақтан шыққаны ғылыми түрде дәлелденген. Халық аңызы мен Орта Азия ғалымдарының кейбір деректеріне қарағанда, ғасырлар сырын жетелейтін қоңыр үнді киелі аспапты 8-9 ғасырларда Қорқыт жасаған деседі. Сонау бағзы замандардан бері музыка және музыкалық аспап адамдарға жолдас болып келеді. Солардың қатарында састырнай аспабы да бар. Састырнай аспабы үрлемелі, ысқырып жасалынатын флейталар қатарына жатады. Көптеген халықтарда састырнай аспабы бар, тек пішіні атауы өзгеше болып келеді. Пішінін көбінесе құстарға, балықтарға, жұмыртшаларға қарап жасай берген. Сонымен қатар, келушілерді қызықтыратын үрмелі аспаптар ертеде ағаштан, сүйектен, темір мен саздан жасалған. Үрмелі аспаптар дауыс ырғағына байланысты 2-ден 6 ойыққа дейін болады. Ертеде жас балалар осы аспаптар арқылы халық әндерін орындаған болса, қазіргі кезде олар ансамбльдерде жиі қолданылып жүр. Тылсым әлеммен байланысы бар адамдарды өз өміріңізде кездестірген бе едіңіздер? Ежелгі таңда ондай адамдарды бақсы деп атаған. Оған дәлел балбал тастар, яғни бақсы тастар. Бұл тастар абыздардың, бақсылардың қолынан түспейтін аспаптардың бірі болған. Қазіргі таңда осы мұражайда экспонат ретінде сақталған. Ұлытау төңірегіндегі тас мүсіндер ішінде аса қызықтысының бірі бақсының тас мүсіні деп жазады академик Әлкей Марғұлан. Тас мүсіннің бір жақ бүйірінде қобыздың суреті, арқасында бақсы қоңырауының суреті бар. Бұл екі нәрсе, қобыз бен қоңырау, ертеден бақсы жыраулардың не толғау айтатын абыздардың қолынан түспейтін аспаптар. Мұндай тас Жанғабыл өзенінен ағып шығатын Ұлытау етегіндегі шатқалда ғана кездеседі. Ықылас Дүкенұлы атындағы халық музыкалық аспаптар мұражайына шетелдік қонақтар да жиі басығатынын аңғардық. Мұражай қызметкерлері 3 тілде тақырыптық экскурсиялар және түрлі викториналық ойындар мен дәрістер жүргізеді. Жалпы музей Қазақстан бойынша бірегей музей саналатындықтан, бұл музейге келушілер саны өте көп. Соның ішінде көбінесе ересектер, негізінен музейге келушілердің көп бөлігін студенттер мен оқушылары, сонымен қатар шетелдік туристер құрайды. Жалпы музей тек қана қазақ халқының ұлттық музыкалық аспаптарын дәріптеумен айналыспайды, сонымен қатар әлем халықтарының музыкалық аспаптарын қалың жұртшылық назарына ұсынады. Жалпы музейде бізде ең құнды экспонаттарымыз саналатын ол мемориалдық музыкалық аспаптарымыз. Ол залда 19-20 ғасырға жататын әйгілі әнші композиторларымыз, күйшілеріміздің өздері қолданған домбыралары, сырнайлары сақталған.
Сонымен қатар, байырғы танымда өнерді өмірдің жалғасы, шексіз мәңгілік адамның қайта қалыптасуының құралы ретінде ұлы тұлғаларымыздың домбыралары сақталған. Ұлы ақын, философ Абай Құнанбайұлының 3 шекті шертпелі музыкалық аспабы және де ақын жырау Жамбыл Жабаевтың 2 шекті шертпелі аспабы. Сонымен қатар, күйші композитор Қазанғап Тілепбергенұлының 2 шекті шертпелі музыкалық аспабы сақталған және де тағы да басқа ұлы тұлғаларымыздың музыкалық аспаптарын көре аламыз. Тарихи мұражайда сонау бақсылардан бастап күйші, әнші композиторлар, жырау жыршылардың аспаптары сөрелерге жайғастырылған. Өнерін өсиет еткен ұлы тұлғалардың, тіпті көзі тірі өнер иелерінің мұраларын жинаумен мұражай қызметкерлері әлі де айналысуда. Мәселен, жырау Алмас Алматов, Жарқын Шәкәрім, Қажыбек Бекбосынов, Мұхамеджан Тілеуханов секілді дарабоз өнерпаздардың домбыралары мұражай жәдігерлерінің қатарына алынған. Бұл аспаптар тек қана сөреге жайғастырылып қана қоймай, мұражайдың шағын концерттік залында ұйымдастырылатын шығармашылық кештерде қолданыс табады. Бізді ерекше қызықтырған келесі зал әлем халықтарының музыкалық аспаптары залы болды. Мұнда әлемнің 27-ден аса елінің 81-ден астам музыкалық аспаптары бар. Мәселен, Қытай халқының эхва және пипа ұлттық аспаптары, Корей халқының каягы музыкалық аспабы, болгар халқының гайда ұлттық аспабы, гректердің панфлейта музыкалық аспабын көруге болады. Музейге шетелдік қонақтар да жиі бас сұғатыны жасырын емес. Әлем халықтарының музыкалық аспаптар залына Азия, Еуропа, Африка және Балтық теңізі бойындағы мемлекеттердің жәдігерлері қойылған. Мұражай қонақтары белгілі бір халықтың ұлттық ерекшелігін, дәстүрін, өмір салтын білумен қатар, сол халықтың қолданыстағы музыкалық аспаптарының пайда болу, даму барысымен дәл осы залда таныса алады. Бүгін тарихқа шолу жасап, ежелден келе жатқан қазақ халқының ұлттық музыка мәдениетімен және де ұмыт бола бастаған көне аспаптармен таныстық. Ұлы Абай қолында ұстаған домбыраны тамашалап, бірнеше ғасырлар бұрын пайда болған жетіген мен астаяқтың қандай күй шығаратынын естігіңіз келсе, қазақ халқының музыкалық аспаптар мұражайына асығыңыздар. Халықтың рухани дәстүрін жаңарту болашақ үшін аса қажетті дүниелердің бірі. Сіздермен бірге болған біз журналистика мамандығының 3-ші курс студенттері.